Фейктерді, боттарды және тролльдерді қалай анықтауға болады? Медиасауат туралы айтқанда фейк, тролль, боттар туралы ұмытуға болмайды. Себебі қазіргі заманның адамы өмірін әлеуметтік желісіз, мессенджерсіз елестете алмайды. Біз мұғалімдерге фейктерді, боттарды және тролльдерді қалай анықтау керегін түсіндіреміз. Кез келген жаңалықтың дереккөзі болады. Сондықтан дереккөзге қай ресурсқа сілтеме бергені маңызды. Мысалы, жаңалықты білім және ғылым министрлігі хабарлады десе, сол органның ресми сайтына, желідегі ресми парақшаларына кіріңіз. Егер ол жақтан таппасаңыз, Google іздеу жүйесінен қарап көріңіз. Егер шын ақпарат болса, басқа да бақтар жазуға тиіс. Ал бот – робот. Оның жақсы да, жаман да түрі болады. Телеграм, Твиттерде мәселеңізді шешіп беретін жақсы чат-боттар бар. Мысалы, Телеграмдағы Егов чат-боты, түрлі аудармашы және тағы басқалары. Ал зиян боттар өзін шынайы адам сияқты көрсетіп, бір тақырыпқа, процеске әсер еткісі келеді. Ондайларды көбіне сайлауда, біреуге дауыс жинау кезінде байқауға болады. Тролльдер көбіне әлеуметтік желіде кездеседі. Тролль компьютер бағдарламасы да, робот та емес, кәдімгі адамның өзі. Олар көбіне желідегі жазбаларға, суреттерге немесе видеоларға пікір қалдырады. Пікірі бір жақты болады. Мысалы, жазба бір шенеуніктің пара алған туралы болса, тролльдер оны мақтап жазуы мүмкін. Ол жақсы адам, ол пара алмайды, мен оны танимын, бұл жерде басқа адам кінәлі деген сарында болуы мүмкін. Олар көбіне фейк аккаунттан жазады. Сондықтан тролльді аккаунтына қарап тану оңай. Немесе керісінше тек жаман пікір қалдыруы мүмкін. Тролльге қарсы амал оның ақпаратты қайдан алғанын, қандай дереккөзге сүйенгенін, өзінің қайдан екенін, кім екенін сұрау.